Шымкенттің полиция қызметкерлері қоғамдық тәртіпті бұзған азаматты қолға түсірді. Түнгі сағат 9-дан асқанда 102 нөміріне қаладағы кафелердің бірінде отырған бір топ қыз хабарласып көмек сұрайды. Олардың айтуынша, көрші үстелде отырған бір азамат келіп, тыныштықтарын алыпты. Мұнымен қоймай, қыздарды балағаттап сөккен азамат тіпті кейбіріне қол жүгірткенге ұқсайды. Оқиға орнына тез арада сол маңда жүрген жол патрульдік полициясының қызметкерлері аттанады. Сұрақ-жауап алу барысында бұл азамат қыздар маған жала жапты деп отыр. Қазақ қандасында қазақ қыздар ғой. Қазір көресің ғой шырылдаған бар. Бірақ мен поставить етіп отыр ғой. Қыздар ма? Поставить етіп отқан. Сізді бұрыннан тани ма ол кісілер? Білмеймін, тани ма, танымай ма, бірақ орын қызметкерлеріне жұмыс істейтін адамдар екен көрінеді. Да? Орын қызметкерлеріне? Жоқ, қалай болған еді негізі? Кафеде отырған ба едіңіздер? Жоқ. Анық болғаны, бұл азаматтың жасы 37-де. Өзінің айтуынша 4 бала шағасы бар көрінеді. Дегенмен не үшін қыздардың тыныштығын алғаны белгісіз. Қалай болғанда да мәселенің мән-жайын анықтау үшін полиция қызметкерлері бұл азаматтың спирттік ішімдік ішкен ішпеген анықтамақ болады. Дегенмен бұл кісі арнайы құрылғыға үрлеуден бас тартты. Сараптама өтесіз ба? Ау. Ашан ішпейді мүшті. Ағаз. Өтпейсіз ба сараптама? Көге. Едіңіз. Сөйлесеңізші, неге десеңізші. Айтсаңызші, бірден дейдіңізші. Сараптама өтесіз ба, өтпейсіз ба? Осы арада қолға түскен жігіт өзінің басын темір есікке ұрып, шекесін қанатты. Сөйтіп жүріп, мені ұрмаңдар деп айқайлайды дейді полиция қызметкерлері. Оны сабырға шақырып, есік алдағы орындыққа отырғызғанда, бұл жігіт артқа қарай құлап кетті. Осылайша бұл жігіт полиция қызметкерлерінің де өзінің де мазасын алып берекесі қашты. Жағдай күрделеніп бара жатқан соң инспекторлар бұл азаматты жергілікті полиция бөліміне алып кетті. Енді мәселенің мән-жайы сонда анықталатын болады. Шымкентте кезекті жол апаты Астана даңғылының бойында орын алды. Осындағы метро сауда орталығына жақын жердегі қиылыста Opel және Mitsubishi көліктері соғысып қалған. Екі көлікте Астана даңғылының бойымен бір-біріне қарсы келе жатады. Сөйтіп Mitsubishi көлігі бұрылып бара жатқан кезде жанынан келіп Opel соққан. Оқиға орнына полиция қызметкерлері келді. Абырой болғанда адамдар ауыр зардап шеккен жоқ. Дегенмен екі көлікке едәуір материалдық шығын келді. Әсіресе Mitsubishi көлігі қатты қираған. Енді полиция қызметкерлері қай жүргізушінің жол жүру тәртібін бұзғанын анықтап жатыр. Ордабасы ауданында өртке қарсы оқу-жаттығу өтті. Оған өңір басшысы Бейбіт Атамқұлов қатысты. Оқу-жаттығу жұмыстарына төтенше жағдай департаментінің 20 арнайы техникасы мен жеке құрамның 125 қызметкері қатысқан. Жауапты мамандар бірлесе қимылдап, төтенше жағдай орын алғанда жүзеге асырылатын іс-қимылдарды пысықтады. Оқу-жаттығуды ұйымдастырушылар жақсы деген баға берді.